ұлттық банк базалық мөлшерлемені 16 пайызға дейін көтерді шешім инфляцияның айтарлықтай жеделдеуіне және бағаның өсуі тамыз айында жасалған болжамнан едәуір жоғары қалыптасуына байланысты қабылданды ұлттық банк төрағасы ғалымжан пірматовтың айтуынша инфляцияның тұрақты өсуінің айқын белгілері байқалуда бағаның қарқынды өсуін ұзаққа создырмай оны келесі жылы тұрақтандыру үшін ақша кредит талаптарын қатаңдауға бағытталған шешуші шаралар қажет екенін айтты биыл ұлттық банк елдегі қымбатшылықты ауыздықтау үшін базалық мөлшерлемені осымен 5-ші рет өсірді бұл жолы он төртте бес пайыздан 16ға дейін көтерген бұл да инфляцияның қарқынын тежеуге бағытталыпты инфляция жылдық мәнде он жеті бүтін оннан жеті пайызға жетті әсіресе азық түлік өнімдерінің қымбаттығы инфляцияны жиырма екі пайызға дейін жеделдетті ал қыркүйекте азық түлікке жатпайтын тауарлар инфляциясы он жеті пайызға дейін өскен ал қызмет көрсету бағасының жылдық өсу қарқыны он екі бүтін оннан үш процентке жетті тұрғын үй жалдау білім беру коммуналдық төлемдердің өсімі инфляцияға негізгі үлес қосты базалық ставканы көтерудің бірден бір себебі сыртқы жағдайдағы тұрақсыздық азық түліктің әлемдік бағасы мен фао индексі бірде бір пайызға төмендеді жаһандағы тұтынушылық инфляция әлі де жоғары деңгейде бағаның екі мәнде қарқын алуы тамыған елдерде де байқалады сондықтан резервтік валюталарды эмиссиялайтын жетекші орталық банктер монетарлық талаптарды қатаңдатуды жалғастыруда в базалық мөлшерлемені арттыру арқылы теңгедегі активтердің тартымдылығын қамтамасыз ету шаралары талап етіледі ақша кредит саясаты тарапынан теңгедегі активтердің құнын ұстап тұратын және ұлттық валютаға деген сенімді сақтайтын барынша батыл шешім қабылдау қажет біз азаматтарымыздың жиған ақшасының құнсызданып кетуіне жол бермеу үшін банктер несие беруге мүмкіндік тудыру үшін қолдан келгеннің бәрін жасап жатырмыз пірматовтың сөзінше инфляцияның өсуі ұзаққа созылуы мүмкін сондықтан орталық банк ақша кредит саясаты бойынша тиісті шараларды атқара бермек ал негізінен инфляция келер жылы 7 де 9 тоғызда пайызға дейін баяулайды деген болжам бар 2024 жылға қарай жағдай тұрақталса бесте бес 7 де пайыз деңгейінде болады динара жоламанқызы виктор джигерс атамекен бизнес